жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай, керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир, бас асауға жез нокта. Әуезов, елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы. Оның өлеңдері табиғи бітімі, концепциялық айшықты ойы жағынан да ұлттық поэзиямыздың айтулы олжасы, оқшау құбылысы. Әр шығармасы шыңыраудан су шығарғандай көрінеді. Асқар Сүлейменов. Жұматай Жақыпбаев шебер ақын. Әсіресе сөздің дәмін, исін жақсы сезет, әр жолын оқыпты құрастырады. Жұматайдың әр сөзі көненің көзі сықылды, көңілделеңдетеді. Ақын бармағының сиқыры бар ұста. Оның өлеңдерін оқығанда көз алдыңызға 17-ші ғасырдағы қайыңның безінен жасалған қымыз ожаудың түбіне жіңішке, болат бізбен әлденедей өрнектер салып отырған әккі шебер елестейді. Сол өрнекті 20-ші ғасырдың арзанда болса, тұрмыста бар ыдыстарының біріне салса, ол өнер өнер болудан қала ма? Әрине жоқ. Мұндай пікірді айтқызып отырған Жақыпбаевтың өзі. Жұмекен Нәжмеденов. 1945 жылдың қақаған қыс ет. Жетісу жеріндегі Ескелді ауданының Ешкөлмес ауылында тұратын Сағади мен Сараның шаңырағына шекесі торсықтай ол дүниеге келеді. Шора мен Самарқаннан кейінгі ұлға Жұмағыл Шора деп азан шақырып ат қойды. Кейіндеу ата-анасы, құрбы құрдастары қағылез баланы еркелетіп Жұматай деп кетеді. Көз көргендер Жұматайдың бар болмысы Сағадиге тартқан деп жатады. Ауылдық кеңес атқару комитетінің төрағасы қызметінде істеген әкесі ат құмар адам болатын. Сүйімбай мен Қатағанның, Тезек Төрі мен Бақтыбайдың айтысын жатқа айтып, жыр дастандарды таңды таңғырып жырлапты. Сағадияға дегенде ауыл советті көреміз. Ол кісінің ақ боз аты болады әдемі, сұлу адам. Жұматай әкесіне тартқан ғой. Жаңағы қиға қиып қойған мұрты бар, шляпсы бар. Сән салтанатымен келе жатқанда. Әкі көрген оқ жонар. Өнертектен дарыған бала Жұматай ағаштан мүсін жасап, қыл қаламға құмар болыпты. Сырымбет баурайындағы әдемі пейзажды айнытпай салған. Мынадай сұлу өлкеде туған жанның табиғаты сұлу болмауы мүмкін емес еді. Жеткенде тауға жіберіп жырдың кісенін, жағада жатып шажаның суын ішемін, көгілдір бояу сіңді мекен қаныма, көк көмбек болып кеткен жоқ бекен шегім. Мен қазір Жетісу ауылындағы Жетісу орта мектебіндемін. Мектептің сыртынан қарасаңыз, қалыпты бір ғимаратты көрген болар едіңіз. Ал ішіне енсеңіз, тұнған тарихқа куә боласыз. Біздің республикамызға танымал 50 шақты тұлға дәл осы мектепті тәмамдаған. Атап айтатын болсақ, заң ғылымдарының докторы профессор Мақсұт Нәрікбаев, биология ғылымдарының кандидаты Кәрібаева Құралай Нұққаққызы, сонымен қатар техника ғылымдарының докторы профессор Ибрагим Туғанбаев Туғанбай ұлы. Сонымен қатар дәл осы ауылда дүниеге келіп, осы мектепте білім нәрін бойына сіңірген Жұматай Сағадиұлы Жақыпбаев. Бұл не деген құдірет? Бұның қандай сыры бар? Бәлкім Жетісу жерінің суы мөлдір, ауасы таза шығар. Жұматайдың табиғаты от еді. Содан болар, кішкентайынан ат құлағында ойнаған бала бокс үйірмесіне жазылады. Сабақ үлгерімі де жақсы болыпты. Шет тілі мен математика пәндерін өте жақсы оқыған. Неміс тілін жақсы білетін, класстастарын жақсы білді, зерек болды ол. Өте терең болды. Мен білетін әндердің бәрін білді, бірақ ол күй тартты. Күй тартатын домбыраны меңгерді. Оған меңгеруге себеп болған өзіміздің класстасымыз аман бол деген бала болды.
Ол енді шала шарпы тартатын, сөйтіп Жұматай оған қарап отырып, үйренген. Кейінен айтады, аман бол, мен бұған ұстаз болып жүрсем, бұл менен асып кетті деп. Сонда барлық пәннен ол жаңағы жетік болды. Қай сабақтан болса да. Ол боп шығар дейтін мені елтекті отта. Сол бір тілеу көкіректе көктепті. Қуандырдым күнде шеше сендерді. Қуандырдым бітірген шемектепті. Жұматай Жақпаев. Жұматайдың болмысы осылай қалыптасты. Оны танитындардың бәрі мықты боксшы, шебер күйші, ғалым математик өсіп келе жатқанына сенімдет. Бірақ бала Жұматайдың жұдырықтай жүрегінде бұлқынып жатқан бұла жырдың қайнары бар еді. Екінші сыныпты бітірген жылы көктем болады ғой, көркемөнерпаздар үйірмесіне қатысамыз, барымыз. Сол көркемөнерпаздар үйірмесіне менің айтатын іштеңкем жоқ, ән айта алмаймын, сұлқым жоқ. Сол қайғырып келе жатырмын, оқу ұзату болған менен, бірақ қатысу керек. Соны бірге келе жатып айтады, сен неғып түн жұрағың түсіп кетті деп. Мен өлең айта алмаймын, осындай болды деп жағдайымды айтпаймын, мен саған ертең бір жақсы өлең жазып беремін деп сөйтеді. Мен жай шығар деп ойладым, келесі күні жазып алып кетті, әдемі жазуыменен бір жақсы скетч. Енді скетчтің мазмұны ғана ойымда қапты, өзін білмеймін. Оның аты Асқабақ Папина Голова деген. Осылайша Жұматай 12-13 жасынан шығармаларымен көзге түсе бастаған. Домбырасын да қолынан тастамапты. Күй шерткенде көпшілік ұйып қалады екен. Бұл нағашы жағынан келген өнер. Жұматайдың Ыбырайым деген нағашы атасы күйші болған екен. Күй тартқанда тұңғиыққа батып, ерекше бір күйге түсетін дейді көз көргендер. Екеуміздің де бойымыз аласа болды да, ол ұлдардан жаңағы төмен бойы кішкентай болды да, мен қыздардан бойым кішкентай болды. Қарап тұрамыз, Жұматайдың өзін келе жатқан әкесі сияқты болатын, аға сияқты. Жаңағы нағыз бір дәнішпан келе жатқанда еле жатады ғой бұл. Басы көтеріңкі, қабағы көтеріңкі, біраздан кейін терең ойменен келе жатады. Не ойлап келе жатқанын білмейміз. Сол сөйлескенде де жақ паңданып сөйлеседі, мұрнынан әуелі. Сөйтіп қалатын, саған не болды деп қоямыз арасында. Сынген оның мазасын ала бермейміз. Мектеп бітіргенге дейін Жұматайдың Қабырға газетіне бірнеше өлеңі шығып, ақын болып таныла бастайды. Оған қоса былғары қолғап кигендер арасында мығым бозбалаға шақ келетіндері аз еді. Осы спорттағы жетістігі еленіп, кейін ол Талдықорғандағы мал дәрігерлік техникумына түседі. Талдықорған қаласының чемпионы атанып, КазГУ-ге де оқуға барады. Одан кейін облыстық Октябрь туы газетінде тілші болып орналасады. Кейін радионың жұмысында қатар алып жүреді. Жырлары Тұманбай Молдағалиевтің қолына тигенде Жұматайдың жұлдызы жанат. Жетісудың жайсаң ұлдарының қолтаңбасы Жалын журналында жарқ етеді. Бұл 80-ші жылдар еді. Күледі маған, күледі жақсы соң күлген. Еркек боп тусам, ерітсем дедім тоңдынмен. Әдебиет деген әлемге қажет шаруаның археологы да, геологы да болдым мен. Жұматайдың сол кездегі ақындардың жырына зер салып, өткен декшеп, болашақты бағдарлағаны осы уақытта басталған. Ленин деп басталатын, коммунизм деп бітетін том-том жырдан жерінген. Жұмаған бір сөз бар, айтқан. Біз дүниені Шыңғысқан қарумен жауласа, біз қазақтың өлеңімен жаулаймыз. Қағанат. Жырға қанатын құрамыз деп, содан өзі қаған болып, Әуезхан деген, Қодаров деген талантты жігіт болды, философ, ақын. Соны Гуан сайлады, сосын Әбубәкір Қайранов деген менің інім бар. Сосын мына отырған мен, біздерді жаңағы Илхан деп сайлады. Содан кейінгілерге бәріне шен берді ақындарға.
Саид, Ноян, жаңағы, Бехи деп қыздарға. Бірақ ол өзі бір көрінген адам өлестіре беретін нәрсе болған жоқ. Қалжың мен айтылғаны мен. Жұмаған біреуді онша ренжіте қоймайтын кісі, ұнамаған нәрсені мақтамайды. Мектеп бітіре салған жылы Жұматай дос шараннан қол үзіп кетеді. Бір жыл бойына кітапханадан шықпапты. Осы ізденіс оның өмірін күрт өзгертті. Еуропа мен Азияны қалтыратқан Шыңғыс қағанның тарихы ақынға ерекше әсер етеді. Тізе бүкпеген түркі образы Жұматайдың өр мінезіне үйлесе кетті. Ол саясаттан ада кір шалмаған пәк поэзияның қағанатын құрмақ болды. Ең Шыңғысханды алғашқы осы Жұматайдан естідік, қағанаты жөнінен. Ішкі құрылымы жөнінен Жұматайдан естідік. Білмейтіні жоқ. Шыңғысханның барлық құрылымын, оның нояндарын, кім екенін, Мұқалиді, Сартақты, оның қандай қызмет атқанған барлығын Жұматай айтып жүрші еді. Біз мектепті оқып жүргенде жаңағы. Мектеп бітірген соң бұл оқу түсе алмай қалып, бір жыл библиотекар болды Абай ауылында. Бұл бір жыл елден жоғалып кетті. Шықпайды шаққа. Не күндіз, не кешке. Бір жыл. Сөйтсем сол кітап оқыпты ғой. Ол істер ғана істейтін, қалдырдым саған мықпелім. Ешқашан аттан түспейтін жанымның төлеңгіттерін. Батырлық атпен жас делім, ерліктер жасап сан түрлі. Көңілді менің әскерім көбейтсе болды даңқымды. Жұматай Жақпаев. Осылай, қазақ әдебиетінің кеңістігінде Жұматай қағанның қағанаты пайда болды. Совет дәуірінде Азияны жазып, адамға табын жеренді деп даңқы дүркіреп тұрған Олжас Сүлейменов, Жұматай истинный, даже редкий поэт, яғни Жұматай нағыз әрі сирек кездесетін ақын деп таңдай қағыпты. Бір күні Жұмаған айтты, осы біз жазушылар одағы олы өз алдына жұмыс істей берсін. Біз бір осы талантты Алматыдағы жас жігіттердің басын қосып, қағанат құрғым келеді. Мен өзім қаған болғым келеді. А оған Илхам деген екі орынбасары болады. Илхамдыққа біреуіне Мейірхан Ақдәулетті тағайындаймын, екіншісіне Әбубәкір Қайран деген ақынды тағайындаймын деді. Сөйтіп екеуі Илхам болды. Қалғанымыздың барлығымызды Ноян етіп қабылдады, Ноян. Сол қаптаған нояндарымыз, нояндардың қатарында Бауыржан Сөніп, Есжан Айнабеков марқұм, Нұрлан Мәукенұлы, Қайрат Әлімбеков, осы жігіттердің бәрі дүниеден озып кетті. Қазір ортамызда бар Светқали Нұржанов, Нүсіп Әбдірахимов, Темірғали Көппаев, Мұратбек Оспанов, осы сияқты жігіттер бар. Қыздардан Гүлнәр Салықбаева, Жәния Ералиева, Айсұлу Үрістемова, Гүлзахира Әбілдаева, Гүлбахрам Жебесінова деген қыздарымыз болды өлең жазатын. Міне осылардың барлығы сол Жұмағанның қағанатының мүшесі болды. Сол нағыз ақын бұлқынып, дарынды жастардың бойындағы өлең түйінін өлтіріп алмау үшін қағанат құрады. Қағанға нөкер болғысы келгеннің кішкентай қойын дәптері құлақты елең еткізерлік ойлы шумағы болуы шарт. Жұмаған зал үйіне текемет жайып тастайды. Үлкен текемет қазақтың. Сол текеметтің үстінде малдас құрып бәріміз жиналып отырамыз. Біреулер күй тартады, жаңағы секендер келгенде күй тартады. Жазған өлеңдеріміздің тұсауын сол жерде кесіп жүрдік. Сонда өлеңдерімізге баға беретін, көбіне арқамыздан қағып мақтап қоятын. Көп онша сын айтпайтын. Бірақ сол болашақта сендерден осы жақсы ақын шығады деп тәрбиелеген еді Жұмаған. Жұматай қағанның жанында жүрген нояндар мен илхандар қазақ өнері мен поэзиясындағы бір-бір есімге айналған. Буфет жақтан шу шықты. Себебі белгісіз. Арасынан сары шашты бір ағайын шаламас, аузынан ағит кіріп, қарет шығып келеді екен. Соңғы сөзі біз үшін тымаурет, колхозники, колбиты. Бәрі үрпейісіп қарап қапты. Сол сары шаш ағайын жанымыздан өте берген Жұматай орнынан ақырын тұрды да білегінен ұстай алды. «Старик, повтори, что ты сказал? Колбиты?» деді сары шаш тағы да.
көзді ашып жұмғанша болған жоқ, саршаш бөріне де сұлап түсті. Жұматайдың өзінен жұдырғы жылдам еді. Естеліктің осы бір тұсы Жұматай мінезін дөп береді. Қазағының кеудесін жаттың басқаның көтер алмайтын қаған. Негізі от жыр осындай шоқ шашқан намыстан лаулайды. Жұмекеннің менің Қазақстанымы соның дәлелі. Ал Жұматайдың поэзиясында қасоғының қамы тіпті жиі қозғалады. Ергөне тайпа дәстүрі оралса кері. Қасоқтың және қасоққа жоғалсау кегі. Тәңірің сенің көбейсін, тәкәппар елім. Алдымен сені жарылқар, сонан соң мені. Жұматай Жақыпбаев. Мынау бөтен, мынау жас деп жасқамай, өзі дөлің жазатығын патшадай. Сен отырдың поэзия тағында, патша тұрмақ бақыт деді әттең ай. Мына мендей зыр жүгірген жас малай. Жақыпбаев Жұматайдың шағында. Қаған қалғып кеткеннен кейін Есенқұлдай, ерке мінез ақындар поэзия дәуірін Жұматай шағы одан кейін деп бөліп қараған. Ал Жұматай барда оның қасына ілесудің өзі ұлы арман еді. Осы күні елге танымал азаматтар сол уақытта: «Жұматай, нояның түгілі қояның болайын, тек жандарыңда жүрейінші» дескен екен. Жұмағаң енді сол өзі үлгі көрсетті өз өлеңдерімен. Қазақтың тілінің соншалықты сұрайлы екендігін бізге түсіндірді өзінің өлеңдерімен ақ. Небір біз ұмытылып кеткен архаизм, историзм дейміз ғой, сондай сөздерді тауып алатын Жұмағаң қазақтың тіл қолданысындағы. Соларды қайтып әдеби айналымға енгізетін өз өлеңдерінде. Сол Жұмағаң дүниеден озғаннан кейін біз көп басымыз қосылмай кетті шын мәнінде. Білмеймін неге екенін, сол бұрынғыдай сол Жұмағаң бардағыдай қағанатты құра алмадық қайтып. Өйткені оған сол қаған Жұмағаң өзі ғана лайық сияқты болып көрінеді деп тұрады. Жұматай поэзиясы құдіретті құпия дүние. Ол өз өлеңінің бітім болмысына салдыр салғырт қарайтын ақындарды металом тиеген машинаға теңейтін. Жұмағаң бірде маған: «Сенде бір кемшілік бар. Қатаң дыбыстарды құлаққа ұрып тұратын сөздерді амал қалмаған кезде ғана қолдан. Жұмсақ, әуезді сөздер тез жұтылады, кісіні шаршатпайды» деп ақыл айтты. Әбу Бәкір Қайран. Мына сұлу бөктер майса шалғында бір замандарда Жұматай ақын кене жиренімен құстай ұшып бара жатқан еді. Бертін келе екеуі де аңызға айналды. Ақынның арқасында арғымақ даңқы қалды, ал ақынның өзі жырдың кене жиреніне айналды. Кене жирен сүре, артынан қиқу таялса, бұзау тіс қамшы, бұтынан шақса шаянша, құла жерін ат қой қол жып шығып баянша, құла бір дөңнен құлдырар еді қоянша. Арқасы қозса, алдыйма, өрме, елеме, зымырар еді сындарлы, сырлы жебеде, ауаны тесіп аспанда ұшқан кемеде, немесе безіп түрмеден қашқан немедей, зырқырар еді сүрінем деп те қорықпай, тоқтатар оны кедергілер де жолықпай, сөреніп еткіп үш күндік жерден зорықпай, құйындар еді құланын көрген қодықтай, ән болып біткен құлагер әлгі күліктей, бәйгеден келсе кернейшілер де әліппей,
алшаңдар еді, алаяқтары бірікпей, халықты ғыздың қарсына келген жігіттей. Кене жирен, сал, әрбір үйде бол, әкесінде бір жақсат болды жирен атты. Өзінде жаңағы кене жирен болды. Жаңағыны тәрбиелеп, тай құнан кезінен бағып, бәйгеге қосып, соны мақты жүрігі ат жасады. Соны кейін өлінге қосып, әңге қосып, құлагердің есінде ақаның сұмдық ат болды. Енді ол туралы атқа шапты, менің інім шапты соның атына. Кене жиренге, иә. Сайлыбай, Тойлыбай деген ақын ол шапты қазір. Жиреннің қай күліктен атағы кем. Көкпарда көзсіз болу қата білем. Үш қабат үйдей тастан ат секіртіп, Жұматай ажалсыз да атанып ем. Жұматай Жақпаев. Түркі қаған аты үстемді құрған дәуірді ойғалайықшы. Ең алдымен көз алдымызға ат үстіндегі мәдениет елестейтін еді. Тұлпардың тұяғынсыз, ол неғылған қаған ат, ол ғандай қаған. Қағандар ең алдымен дала төсінде еркін көсілген асаудай мінезді келет. Сондықтан жылқы мінезді Жұматайды кене жиреннен, ал жарты әлемді жаулаған қағандарды жылқы культінен бөліп қарай алмаймыз. Жайлы мың бұлақ, сарноқа, ешкөлмес, ешкөлмесіміз де бар. Сондай жайлауларымыз бар. Жазда қазақ тойсыз отырмайды, ас береді, басқа тойлар болады. Сонда жаңа көкпарда болады, ат жарыста болады. Сонда бұғысын кене жиірені. Қағысып, астындағы жылқымалы көкпарға тебініп жұртым тұлады. Тақымға орай басып тартқан кезде көгеті көксеркенің жыртылады. Деп тұр екен, тара-тара-дам-піс, тура жаңаға Алла Тағалам берген. Дереу нотаға түсірдімде кодасын. Студенттер кеп қалды, кодан тастадым, ертеңіне шығардым кодан. Сонменен Сұлу Төбеде көкпарды мен көкпар дедім. Сұлу Төбе әр жерде бар ғой енді. Өзі ат баптап, көкпар тартып, асауды үйдей тастан секірт алған ақынның Сұлу Төбедегі көкпар өлеңі сазгер Ағайша Исағұлованың әнімен одан сайын құлпыра түсті. Ат үстіндегі қаны қызу қазақтың ұраны дәл осы ән секілді. Көгеті көксеркенің жыртылады. Жылқынып бұрақтарда күш қылады. Келгендей туатпанға ұш қылады. Сатырлап сабырынан қаршы бізе тұлпарлар. Тұяқ түреп ұштылады. Мен қазір Жұматай Жақпаев дүниеге келген Жетісу ауылындамын. Осы ауылға келе жатып, менің ойыма Толстойдың Ясная поляна түсті. Несі бар, тамаша жер емес пе? Жетісу жерде мұражай ретінде көрсететіндей тамаша ғажап жер. Сонымен қатар Толстойдың жүрегі тоқтаған Астапов бекетін еске түсірейікші. Ғұлама жазушының жүрегі тоқтаған кездегі сағаттың өзін рухани құндылыққа айналдыра алған. Ал Жетісу ауылында Жұматай Жақпаевтың туған үйін іздеп келген біз қандай көрініске тап болдық. Менің артымда Жұматай дүниеге келген үйдің орны. Бірақ үй жоқ. Бұл үйдің жоқтығына 50 жыл болған. Дәл қазір бау-бақша егіліп тұр. Мұражай жайында ешкім ойланбайды да, тіпті Жұматай тұрған үй қайда екен деп ойланатындар да аз шығар. Қазір менің қасымда осы жерге, дәл осы жерден келін боп түскен Жұматай Жақпаевтың жеңгесі Күләнда Сағадиева тұр. Сәлеметсіз бе? Мен жаңа сізді таныстырған кезде байқадым, фамилияңыз Сағадиева екен. Сағади Жұматай Жақпаевтың әкесі ғой. Аха, сол кісі фамилиясында біз, сол кісі фамилиясындамыз.
Қай жыл келін болып түстіңіз? 73-те. 18 жасында. Дәл осы жерге келін болып. Осы қақпадан осы жерге тұп осы үйге түстім. Қандай болып еді? Үй қандай үй орналасқан таныстырып өтіңіз? Болды. Мынау үйдің орны. Мына жерде сондай қақпа болды. Мына жерде летний кухня, и мына жерде қора болды, артында сат болды. Бұл үй қай жылы сатылып кетті? Қай жылдан бастап Сағадиевтердің, яғни Жұматай Жақпаевтардың иелігінде емес? Оны енді қай жыл сатылғанын білмеймін енді шытушыны, оны енді айта алмаймын. Осы жесі? Біз ол жолдасымыз екеміз енді екінші ұлылары ғой, бұлар бес ағайынды екі қыз болды. Қазір енді бір қыз ғана қалды, бәрі қайтыс болып кетті. Біз үйленгеннен кейін бір жетіден кейін біз бөлек шығып кеттік. Жолдасымыз екеміз. Енді бұл жер сізге ақ келін атанғаныңызбен, осы жұртқа келін болып түстім, ыстық болып тұр. Ыстығы мегенде 18 жасында келдім ғой енді. Иә, дәл осы алаңқайда жыр қағаны қиялға беріліп, төлеңгіттер туралы ойланған шығар. Ешкімге тізе бүкпеген түркілердің болмысын түсінде көріп, өңінде мөп-мөлдір сезімі туралы алғашқы өлеңдерін ақ қағазға түсірген болар. Әдебиеттің ортасында, біздің қазақ әдебиетінің арасында өтірік көп. Өтірік мақтау, сосын білмей мақтау. Өкінішке орай біз өлеңді бәйгеге қосып жүрміз. Өлең бәйгенің шаруасы емес. Бізде егер мәдениет жететін болса, әр ақын өзінің қандай екенін біледі. Жұматайдың да қандай екенін жұрт жақсы білді. Бәлкім көре алмаушылықтар болды, өлеңдерінде бар. Ақын өлтіру ойыны дейтіні бар. Жұмаған өзі жеке жүрді. Әсіресе соңғы жылдары, соңғы 10 жылда тек қана жастармен жүрді. Мен онымен жақсы араласып тұрдым. Біздің Әбубәкір Қайранов, Әбубәкір Қайранов деген керемет жігіт бар. Мен сол жаңағы Әуезхан, мына Балдырандасанда келет кейінгі. Біздер тікелей араласып тұрдық. Кәдімгі соның үйінің адамындай болып жүрген адамбыз. Мен сондықтан Жұматайға таңғалатым. Адам былай сыртқа, қоғамға көрінгенде кемшілігін көрсетпеуге тырысады ғой. Жақсы жағын көрсетуге тырысады. Мен бұны барлық жағдайда көрдім Жұматайды. Ішімнен қайран қалатыным, бұл кісіде жалғандық жоқ еді. Бірдеме ұнамаса, үндемей орнынан тұрып кетіп қалады. Үн жоқтың жоқ. Мысалы, сол қатар жүрген балалар бір нәрсеге шекісіп қалып, я болмаса байқамай бір қолайсыздау әңгіме айтып қалса, орнынан тұрады да, ешқандай қабағында тиместен маң-маң басып кетіп қалады. Жаман әңгіме айтқысы келмейтін. Және айтатын, қазақ деген өте аяулы халық. Қазаққа қасіретті өлеңдер жазбау керек деп. Оны маған байланысты айтты. Бір өлеңдеріме байланысты. Өте ауыр өлеңдер. Қазақ деген көп жарақат көріп қалған халық. Оны еркелету керек. Оны мына дүниенің әдемілігін таныту керек оған деп. Өлеңдерінің барлығы сондай. Кейіпкердің бәрі образ емес. Жұматай образ жасай алған ақын. Кене Жирен, Ләйлә сынды қос бірдей образды әсіресе поэзияда жасап шығу анау айтқандай оңай шаруа емес. Өлең поэтикасын зерттеуші мамандар ақындардың лирикалық кейіпкеріне дендей беретіні осыдан. Ал жыр қағаны Жұматай поэзиясында лирикалық кейіпкерден бөлек зерделеушіні өзіне ынтықтыра түсетін бірнеше поэтикалық қабат бар. Ең алдымен Жұматай дала мінезді қазақ. Ол оқырманнан да осы еркіндік пен дегдарлықты талап етеді. Өмірге келіп көрмеген ниеті жақсы, хандаймын дейді ақын. Білімі терең болды. Бұл біреуге нұқып көрсетіп, айқайлап айтып, сөйтіп көрген жоқ. Мен өзім бірнеше рет қайран қалғам, әлем әдебиетін соншалық жақсы білетін. Мысалы, Испанның ақындарын жақсы білді. Мына Европаның бәрі Құдай тұтып жүрген ақындардың бәрін жақсы білді және жақсы білген ғана жоқ. Солардың ана қандай немен өмір сүргеніне дейін білді деп ойлаймын. Өйткені кішкене ғана өзі көп сөйлемейтін адам бір кітті ғана өзінді келтіріп отыратын. Сен деген ғой деп күліп қойып отыратын. Біздің қазақ халқын айқайламай жақсы көрген адам сол. Біздің бәрімізден жақсы көрді деп ойлаймын.
Ильяс Жансүгіровтен кейін тау табиғатын көзбен көріп, қолмен ұстап жырлаған ақын Жұматай болды. Жұматай өлеңдерінен қозғалысты сеземіз. Гүлдердің ырғалғаны, тазғара құстың қалқып өткені, құламақтың сәмбі талға орала түскені, бәрі-бәрі көз алдыңыздан өтеді. Сіздің көз алдыңыздан өлі пейзаж емес, тірі, жанды табиғат өтеді. Есенғали Раушанов. Әрине, Жұматай ақының өміріне тоқталғанда ләйлән айтпай, өте алмайсың. Ақын алғаш рет өз музасын қашан, қай жерде жолықтырды. Осы сұрақтың өзіне де түрлі жауап алуға болады. Жырғағаны ләйлә жайында айтпағымның барлығын өлеңімнен тауып алғайсыңдар дегендей. Оның басты ерекшелігі де осында жатса керек. Өз музасын, жүрегіндегі кейіпкерін образ деңгейіне көтере білді. Ал Жұматайдың жары Зайда Елғондинова Ләйлә туралы былай жазады. Жұматай Ләйлімен 1961-62 жылдары Талдықорған қаласында бегешінде кездеседі. Жұматай екі қолын қалтасына салып, билеген жастарға қарап тұрады. Кенет есік ашылып, бір топ қыз жігіт сау етіп кіреді. Ортасындағы жүзі аса нұрлы қыз Жұматайға көз тоқтатып биге шақырады. Бокспен айналысып чемпион атанып жүрген Жұматай биге шақыруды ерсі көреді. Жігіттің өзіне көз тоқтатып қарамай, ілтипатына ілтипатпен жауап бермегеніне намыстанған қыз мойнындағы алқызыл шарфын жұлып алып Жұматайдың аяғына лақтырып жібереді. Зайда Елғондинова. Бір поэмасы болатын еді, сол поэмасы енді мен кейін қараймын, сол жерден көрмеймін. Жүреді баяғыдан, жүреді тасып өлін, біреулер аяғымен, біреулер басыменен. Кеудеме жүре кірген, көзіңнен таралдарай, жер бастым жүрегіммен, жүрдің сен, маған қарай деп басталатын поэмасы бар еді. Ол ана жағажайда Жұматай Ләйләні ең алғашқы жолықтырған сәті. Басқа өлеңдерде бар ол жағажайда Ләйләні жолықтырған, бірақ мынау поэмасы болады ғой. Бірнеше поэма жазды ғой, бір-екі поэма, бірақ ол жоқ қазір. Ол әр жерде қалып қойды ғой. Қасы да керек, қаралмас көзді айқабақ. Мойнына жұқа, ал қызыл шарф байлап ап. Алаулап жүзің, аса бір асқақ нұрменен. Алыстап тұрдың, көз қарасыңмен аймалап. Жұматай Жақпаев. Қазгудың филология факультетіне оқуға түскен Жұматайды Ләйлә сұлу іздеп барған деседі. Біз Ләйлә Бейсбеқызының кейінгі тағдырын журналист Қанат Леуханның кейіпкерден алған сұхбат арқылы білдік. Ләйлә 17 жасында Ресейге кеткен. Сол елдің ғылыми академиясында қызмет атқарған. Кейіпкер ақынның Ләйлә деген жыр жинағын қолын алып оқығанда Жұматай кеңес кезінде ғұмыр кешсе де түркілік ірілікті аңсаған ұлт ақыны болыптау деген екен. Мен Жұматаймен алғаш рет мектепте Талдықорған қаласындағы Ленин атындағы білім шаңырағында таныстым. Бала күнімде спортқа өте жақын болдым. Теннисті тәуір ойнайтынмын. Жұматай да спорттан құралақан емес еді. Біздің мектепте өткен спартакиадалардың біріне келіпті. Сол кезде бір-бірімізді алғаш рет көрдік. Содан кейін кездесіп тұрдық. Ол мені сабақтан соң шығарып салатын. Алайда Жұматай ғашықтық сезімін сөзбен жеткізген емес. Ләйлә Бейсбеқызы. Жұматай таудан алынған алмастай, қашаған сайын қырашыла берер ғажап талант болған. Оның күй тартқанын әңгімеміздің басында айттық. Ал күй шығарғанын енді қозғаймыз. Жырғағанның Ләйлә келген, Зайда көрген, Қажытай, Жұматайдың жұп басары деген төрт күйі болған. Оларды өнердегі інісі, күйші Секен Тұрысбекке аманаттапты. Ләйлә келген, Зайда көрген, Қажытай, соның кейін жаңағы жұп басар. Соған мен енді жаңағы
жұппасардан көрі сол жағынды ол бір екіп сияқылды, бірақ сол жерде бірден алып, қайтадан өзіне басқа да қайталап, бұлай болса, бұлай болса десем, Жұматайдың күйін Секенің ғана құқысы бар өзгертуге, жөндеуге деп жағы. Сөйтіп қоятын сондықтан өзің қарарсың деп жағы. Уақыттың жарқыраған алтынды тарих тозаңымен тотықтыратын әдеті бар. Жұматай есімі сирек атала бастаған сәттерде оның мұрасы да ескерусіз қалып келеді. Секен аға да Жұматайдың төрт күйін толық есіне түсіре алмады. Жазбасын іздеп қарманған екен. Не радио жазбасынан, не теледидар таспасынан қаған күйлері табылмапты. Қазір жоқшы болып жан жаққа сұрау салып жатқан жайы бар. Секенің көңіл толқыны, жағы, ақ жауыны, ана күйлердің бәрі, боздағы бар, басқасы бар. Ол Жұматайдың күйі деп әңгіме шығаратын көрі сол Талдықорған жақта. Әйтпесе мысалы, шынында да Жұматайдың күйлерін үйреніп осы уақытқа мен осы уақытқа дейін шығарып қойған болар едім. Сол маған кері әсер етті жаңағы әңгімесі. Оған қол сілтеп қарауым керек. Десе де Секен ағаның қоржыны бос емес. Ол Жұматайдың төрт күйінің иірімдерін өре отырып шығарған жаңа күйін тартып берді. Күйдің аты Жұматай. Көрермен үшін тұңғыш рет Жетісу арнасы арқылы таралып отыр. Енді мен Жұматай деп жаңағыдай күйдің атын Жұматайға бағыштап, өзінің иірімдерін ала отырып деген сияқты. Көріп жатқан болатын карантиннің кезінде. Сондықтан сол Жұматайға арналып жазылған күй Жұматай. Thank you.
Жұматай Жақпаев небәрі 46 жасында 1990 жылы жүрек дертінен көз жұмды. Қазағының көзінен жыр аралас жас тамды. Бір күлермін ғарыш жаққа кетерде, көп кешеге қай бетіммен кектенем, бізге бақтың қолы бүгін жетер ме, Мұқағали Төлегенге жетпеген. Жирен ат Ләйлі, сар ноқай мөлдір аспанды, тамсанта бермек, мәңгіге бұла жастарды, ғарышта жүріп, біздерді демей беріңіз, бір ғұмыр бітті, жұр ғұмыр енді басталды. Қағанға ұқсау, ноянға мұрат әзарман. Осындай ниет, оғамыз сіздің ғазалдан, о жақта жүріп, қолдайтын қамқор сіз барсыз, сондықтан біздер қорықпаймыз енді ажалдан. Қайрат Әлімбек. Қаңтарылдай қалды жұтап жер мүлде, қаңырадық қарала өн шамылып, жерден көкке жұлдыз ұшты көрдің бе, бақа біткен аузын аштаңырап. Ғарыш жақтан бұйырмады мағандам, қағанатың қалды қирап төменде. Сіздей ақын тумай денді адамнан, сіздей аға болмай денді өлеңде. Алматыда нояндарың адасып, ал адамдар арман қуып жүр әлі. Бір құдірет қолым бұлғап, жанашып, сізге қарай тартады да тұрады. Гүлнар Салықбай. Қазірге дейін сағынамыз. Жұматайдың орны бөлек еді. 45 жасында ерте дүниеден озып кетті. Өзінің сол кербез, бекзат, бір паңдық, сон-соң бір әйтеуір бір тектілік бар еді бойында. Жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай, керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир, бас асауға жез нотта. Әуезов, елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы.